بسم الله ، الحمد لله ، والصلاة والسلام على رسول الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم صدق رسول الله حرمته المسلمين الله رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم كم دي كم وزق قوم اخصاصا يكي كيلسي ол солармен бірге болады дейді алла расулы мұхаммед саллаллаху алейхи сахабаларын және үмбетін басқа қауымға басқа дін өкілдеріне ұқсамауға шақырады өйткені ислам діні келген соң ислам дінінің өз мәдениеті төл қағидаттарын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи біздерге 23 жылдық өмірінде көрсетіп кеткен кіммен қалай қарым қатынас жасауды сәлем беру әдебін тамақ ішу әдебін сонымен қатар киім киіну әдебін біздерге үлгі қалдырып кеткен мәселен европаға ұқсағысы келгендер қолына оң қолына пышақты сол қолына шанышқыны алып оң қолымен кесіп сол қолмен жейді ал бұл тамақ жеу біздің мәдениетімізге қайшы мұсылман баласы ешқашан сол қолмен тамақ жемейді сондықтан да өзге қауымдардың өзге дін өкілдерінің қаңсығы мұсылмандар үшін таңсық болмауы қажет мұсылманның кену әдебі мұсылманның тамақ жеу әдебі өзгеше болу қажет алла расулі мұхаммед саллаллаху алейи ассалам өз дәуірінде еврей қауымы мен христиан қауымына ұқсамас олар мұрттарын өсіріп сағалдарын қысқартса пайғамбарымыз саллаллаху алейи уассалам дереу сахабаларына сақалдарыңды өсіріп мұрттарыңды қысқартыңдар деген олар шаштарын өсірсе пайғамбарымыз дереу шаштарын алуды ал олар шаштарын өсірген жағдайда пайғамбарымыз дереу шаштарын өсіруді кеңес берген мақсат не мақсат өзге қауымға сонымен қатар өкілдеріне ұқсамау алла тағала баршамызды өзіне лайықты құл пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін уахыр дауана әнәлхамдулиллахи роббил хәләмин